Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес желілердің тозуын кезең кезеңімен кемінде 15%-ға дейін азайту көзделген болатын. Ал қызмет сапасы жағынан желілер жағдайын иесіз аумақтар мен шақырымдар оның айшықты мәселелерін өзекті деуге болады. Міне осыған орай аймақтағы иесіз деп танылған желілерді теңгерімге ие болмаса, сенімгерлік басқаруға жатқызу жайы да мақсатқа қойылған. Ал бұл желілерді ұстау шығындарын тарифке қосу арқылы коммуналдық қызмет сапасы мен қызметке деген сенімділікті арттырмақ. Ал аталған саладағы тариф жайы брифингте сөз болды. Аталған жоспардың жұмыс барысын жауаптылар жариялады. Яки өткен жылға шолуын баяндады. Толығырақ Рысал Дәуренбек жеткізсін. Бағдарламалар легін басқармадағылар бірден электр желілері жылу құбырларынан бастауға ниетті. Әрине, бұл бағыттағы тариф өсімі байқалғандықтан өзекті тақырып болып осы алынды. Алайда тарифтің өсуі не кеми түсуі жайлы дөп басып ешқандай ақпар ұсынбаған басқарма қызметкері заңға қарай бәрі белгілі болады дейді. Бұл бағдарлама жүзеге асыру тарифтің өсуіне әкеледі. Дегенмен тарифтерді белгілі бір санға көтерілу туралы айту әлі ерте. Өткені әрбір жағдай инженерлік инфрақұрылымның техникалық жағдайына және табиғи монополия субъекті экономикалық көрсеткішіне байланысты. Және сол табиғи монополияның өзінің өтініміне қарасты болады. Жылу желілері де ауызсу мәселесі де брифингте қамтылды. Орталықтандырылған ауызсу мәселесін тұрақтандыру мен қалыпты жағдай жасау қазір басты мақсат. Айтпақшы 285 елді мекенге орталықтандырылған ауыз су жетіпті. Сосын өткен жылдан бірақ бар су желілерінің тозуы 27%-дан сәл жоғары болған екен. Облыс бойынша жылу желілерінің ұзындығы 348 шақырымды құрайды. Оның ішінде 107 шақырым магистралды және 242 шақырым ішкі кварталдық желілер. Тозу деңгейі 58.5% немесе 204 шақырым желілер ауыстыруды қажет етеді. Оның ішінде 42 шақырым магистралдық желілер болса, 68 шақырым ішкі кварталдық желілер болып табылады. Ал тарифтерді бір мезетте екі есеге өсірмеу үшін тарифтерді көтеру 2029 жылға дейін кезең-кезеңмен жүзеге асырылмақ. Бағаның бақылануы бақылауымызда, қымбаттап кетеді деп қауіптенбеу керек. Сонымен бірге тұтынушының әрбірінің әлеуметтік-экономикалық жағдайы қаралатын болады дейді жауаптылар. Рысала Дәуренбек, Айқын Ақпарат.